Раз, два, три. Четыре минуты. 4 минуты начнем. Мы пока небольшая краткая информация, вступительная. Напоминаю, что сегодня у нас проходит мирный митинг протеста. Он будет у нас длиться с 12 до 15:00. Убедительная просьба, требования служб санитарных, которые они нам, о чем они нас попросили, чтобы мы все были в масках и держали минимальное расстояние друг от друга, чтобы не было скучности. Но это карантинные требования, поэтому чуть-чуть нужно будет разойтись, да? Друг от друга. Расступиться. У нас с 12 до 15, как я сказал, будет проводиться митинг. У нас есть список, организаторы подготовили список людей, спикеров, которые будут говорить. Сейчас мы всех вас ознакомим с этим списком. И сейчас небольшие объяснения правил нашего митинга. У нас на каждого спикера будет даваться 5 минут на выступление. Тема нашего митинга – это требования политических реформ, остановка политических репрессий и освобождение политзаключенных. Поэтому убедительная просьба придерживаться темы митинга. Организаторы митинга в конце митинга обязательно предоставят включат режим свободного микрофона, когда заранее кто из присутствующих захочет выступить, будет предоставлена возможность выступить. То же самое, не более 5 минут, придерживаться темы митинга. И мы тогда, наверное, потихонечку начнем. Орынбасин Ережбек. Құрметті тұрғындары, қонақтары және Батыс Қазақстан облысының азаматтары. Бүгін 28 ақпан күні рұқсат етілген митингі, бұл бейбіт митингі. Билік заңды түрде рұқсатын берді. Сағат 12-де басталады, сағат 3-те аяқтаймыз. 3 сағат уақыт. Санитарлық дистанцияны сақтауларыңызды сұраймыз. Ешқандай артық сөз, балағат сөздер болмаса, адамның ар-ожданына тиетін сөздер айтпауларыңызды сұраймыз. Қазір мен қазақша жүргіземін, Лұқпан Ахмедияров орысша жүргізеді. Менің аты-жөнім Мұқасов Орынбай. Біздер осы митингінің жүргізушісі боламыз. Кезекпен кезек сөздер береміз. Митингінің ең негізгі тақырыбы саяси тұтқындарды босату, саяси қудалауды тоқтату, активистерді қудалауды тоқтату, саяси елде реформалар жаңарту. Осындай темада митингі жүргіземіз. Итак, я рад всех приветствовать. Сегодня начинается наш митинг, мирный митинг по поводу политических реформ. И каждому из нас сегодня, почему мы сегодня вообще здесь собрались и решили провести этот митинг? Потому что, я думаю, не нужно объяснять, что страна находится в очень тяжелом состоянии, политическом именно. Никому не нужно объяснять, что когда-то, 30 лет тому назад, когда начинался свободный независимый Казахстан, была большая мечта создать свободную независимую страну, в которой будет политическая конкуренция, свобода мысли, свобода слова. И сейчас, спустя 30 лет, мы вынуждены констатировать, что ни один из этих пунктов нашей мечты, он не выполнен. Я думаю, что сейчас все понимают, что за эти 30 лет мы живем в стране, в которой политическая власть элиты не сменяется. У нас один человек и его семья, можно сказать, узурпировала политическую власть в этой стране. И ради узурпации, удержания этой власти мы видим, как у нас в стране культивируется культ одной личности, когда культивируется культура коррупции, политического нетерпимости, нет свободы слова. Мы сейчас все видим, сколько людей, вы можете посмотреть, вот у нас здесь сбоку баннер, у нас здесь вот висят портреты этих людей. Это люди, которые сейчас находятся
в местах лишения свободы? Не из-за того, что они совершили преступления, они не убивали, они не воровали, не насиловали. Они сидят в тюрьмах или подвергаются уголовному преследованию только лишь потому, что они имеют способность мыслить иначе. Потому что у них свой взгляд на вещи, потому что они считают, что в этой стране должна быть полноценная свобода. И сейчас мы будем представлять слово. Первый спикер Ордбай. Құрметті достар, құрметті ағайындар, жаңа Лұқпан айтып кетіп жатыр, достар түсінесіздер ғой. Назарбаевтың басқарған 30 жыл тәуелсіздігімізде ешқандай да нәтижеге жеткен жоқпыз. Саяси, экономикалық, әлеуметтік мәселелер шешілген жоқ. Өздеріңіз көріп жатсыздар, әрге барып керексіз жоқ. Өзінің ойын ашық айтқан, өзінің бақытты өмір сүргісі келген, халқын ойлаған патриот азаматтарымыздың шейіт болып кетіп жатқанын көріп отырсыздар. Оған мысал Дулат ағадың, Жанболат ағадың Салам алейкум. тағысын. Қазір айтамыз. А что это значит с нашей родины беда? Города. А почему города не страна? Осы қазақ елін барлық елмен қатар қылып, Свободу. жоғары деңгейде көруге бәріміз де міндеттіміз, бәріміздің арманымыз да сол. Siz қайдан келдіңіз аға? Өтірік сатқан биліктердің өтірігіне Қайдан келдіңіз? Ақсайдан? Айтамыз, қазір митингінің басты сөз Нұр қарындасымыз, жас активист қарындасымыз, Досқалиева Нұр қарындасымыз шақырамыз. Қандай сөз? Бастайды. А кто руки у вас ложит на этот сервис сізге? Государство или кто? Да? А что не написали так? Алар оянды біздің танымыз. Сізді. Свободу политзаключенных. Да. Ой, Құбылғанмен боялғанын білсеңдер, ұлтарақтан келген ұрпақ үлесі бар екенін білсеңдерші, өңшеттер 30 жылда абыройы айрандай, төгілгенін елге болдау сормандай. Қарақтай қазаққа кеп кіретін не өткізіп, мұна бір нәрсесін қойғандай. Алпауыт ел боламыз деп айтады, оны жатқан жоқ қаламен байтағы. Жақсы шүкір. Қазақ теріс десе байтағын. Біз біргеміз, бірігіндер беу қазақ, қасыққанын бойындағы қалғанша. Олардың шешімі де біремі, шындықтың ол, шындық қана жүрегі. 15 сүйіп түскен жоқ қой жоғалар, ағаділдің тоқтатқандар жүрегін. Ал әзірше шыққандарды таландар. Шірік билік сілтелер әлі қаламдар. Қолдан келсе апарындар, командар. Тәуелсіз ел болдық 30 жыл толды деп алаңдадық. Бәрі жайнап құлпырды. Іші түтін бұл қоғамның ағайын, жылтыраған қабырай сыртынды. Әлі айтып тасқан бастан үлгерем. Айталамыз әрбір таңда күндемен. Елім деген ендіренген ұл қызды өлтірмеңдер, босатыңдар түрмеден. Ахмед Нур. Келесі сөз. Следующее слово представляется нашим гостю из Алматы, Гал Могилев, известный правозащитник. Туған жерім салем, Казахстан салем! Салам алейкум. Власть делала единственной сильной – это исполнительную власть. Это единственная ножка, на которой стоит президентская власть и вся вертикаль в лице акиматов. Демократические институты были не нужны. И поэтому эта государственность неустойчива. Поэтому гражданские права и свободы были на последнем месте. Поэтому не нужны были честные выборы. Поэтому не нужны были честные люди, которые бы пришли во власть.
Поэтому нужна была коррупционная система, которая позволяла укреплять личную власть. И поэтому сейчас стал вопрос: либо мы развиваемся как страна, либо мы создаем гражданскую нацию, либо мы создаем свободную страну, либо мы будем также создавать клановую, коррумпированную власть, которая будет все время создавать свои базы для кормления своих людей, которая будет игнорировать наши с вами права, которая будет затыкать нам рот, не давать нам свободу высказаться, не давать нам право жить на равных. Именно они будут устанавливать и дискриминировать нас. Салам. Если брать номенклатуру, А что там, уже лыжи, есть да, сегодня? неприкасаемые, уже есть Забег? элементы ханской власти. А что, Мы это должны карантин? сказать Там, она, нет она- этому. Нету, да? Мы свободная страна. А? Мы гражданская нация. Мы создаем Нет, а при будущее чем мы? для А чё наших там? детей. Поэтому Да? это не пройдет. Почему мне отказали Мы в должны митинге? сделать и требовать от власти, чтобы все офшорные деньги вернулись в Казахстан, работали на народ Казахстана, создавали рабочие места, чтобы это было условием для того, чтобы с властью сесть за стол переговоров. Только после этого можно говорить о том, что можно идти и создавать гражданский диалог. Если этого не будет, страна будет нищая, она будет разорена. И главную ответственность будет нести власть, которая делает все для того, чтобы сохранить свое привилегированное положение. Нет номенклатуре. Давайте делать равное гражданское общество. Мы единая гражданская нация. У нас у всех есть гражданские права и свободы. И тогда у власти не будет мысли думать о пантеонах, разбрасывать деньги с вертолетов над селом, чтобы показать людям, как они богаты. Потому что они не думают ни о чем. Они не думают о том, как сделать общество равных возможностей, предоставить открытое окно, дать возможность, чтобы гражданские программы, государственные программы действительно работали на граждан, они возвращались деньгами, опять поддерживая чиновничью вертикаль власти. Потому что какую программу не возьмите, начиная от питьевой от воды, начиная от помощи людям, от строительства квартир, все это так или иначе завязано на правящие лица. Они возвращают деньги к себе, и поэтому продаются должности. Мы должны создать нормальную политическую систему, где есть разделение властей, где народ определяет все органы власти, где он решает и он принимает решения. И тогда будет нормальная конкуренция в стране. Давайте создавать свободную страну. Мы за свободный, сильный Казахстан. Давайте за это. Ассалаумалейкум, ага. Аким, стоим ба? Да, здесь вот у нас присутствует представитель акимата Ербол Кушеков. Он ко мне подошел только что и сказал: Лупан, я делаю вам замечание как организатору. У вас здесь плакаты якобы экстремистские. И указывает на плакат, на котором написано «Чистая правда». Указывает на плакат, на котором написано «Назарбаев из-за диктатор». То есть Назарбаев это диктатор. И я хочу сказать, что на самом деле это ни черта не экстремистский плакат. Это чистая правда. Это правда, которая утвердилась на протяжении последних 30 лет. Шалкет! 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 Рахмет. Наше главное требование, чтобы в этой стране наконец-таки люди могли свободно выбирать и избираться в любую форму власти. Будь то парламент, будь то президент. У нас не может быть такого, чтобы из 17 миллионов граждан только один человек был достоин того, чтобы управлять этой страной. Если людям доверяют избирать акимов, почему мы до сих пор не можем выбрать того же самого президента, как это должно быть? Поэтому мы требуем, если мы можем выбирать сельских акимов, почему мы не можем выбирать остальных акимов, почему мы не можем требовать сменяемости власти,
И вместо фамилии Назарбаев, которая стала уже нарицательной фамилией, она ассоциируется у нас уже с коррупцией, с кумовством, с засилием вот этой власти, и насилием над гражданами. Мы хотели бы видеть, чтобы эта власть была сменяемой. Келесі сөз активист атамыз Қалиолла Ғұмаров, оралдық тұрғыны, көптен күресте келе жатқан атамыз. Жастарым келіңіздер, атамызға берейік сөзді. Жиналғандар енді бір 300-400 адам болар енді. Оған қуанттым. Енді кейбіреулері қорқып жатқан болар. Қорықпау керек мына. Қорыққан барлығы ұқсатын алды ғой барлығы. Қазір қай жерде жүріп жатыр, кім біледі, бөгіз еді, білмеймін, жаңа келдім. Осы асығыс. Ана бас сабаларыма өді өтсін. Қазақстанды қадағайдың бостандық үшін күресейік. Сен күреспесең, мен күрессең, кім күреседі? Біреу бізге жақсы әкет бермейді. Қазақстанның елінің балығы жетеді. Оны жақсы білесіңдер. Оның соның іште білімде, мәдениетте, терең дарынды адамдар жеткілікті. Оның кешегі мынау өздерің тыңдап отқан боласыңдар. Мына Мұхтар Шәкішев қандай адам, қандай білімді адам. Болмаса Мұхтар Әбдіәзіп ол қылмыскер емес, экстремист. Оның қылмыскер болып жолда қандай ету керек. Қайда дегеніңіз, қайда? Экстремист дейді. Мен Мұхтар Әбдіәзіп үшін күресемін. Мен сол партияның мүшесімін демеймін. Өйіп біттіші. Неге? Маған балалардың болашағы керек. Менің 20 шақты немері сөйлерім бар. Маған байғанда, маған атаға балайды қажетті солардың болашағы шау бересем. Бәрімен сол болашағы. Бұл жерде орыс қазақ дейтін жоқ. Ел көшерде қазақ елінің адам сарғысандар бәрісі білмеймін. Қалбастылар қайда мына, орыс халықтар қайда? Қайда жатыр? Байлық бірге өтеді. Сондықтан жақсы болса олашылар біріздейіп байлық жеткілікті. Ана 40 триллион байлықтың бар дейді жерде. Сонда тариф тек қана тариф келгенде. Ол 40 жылға жетеді дейді. Енді оның бізге соны жұмыс істемесе 40 жылға жетеді. Триллион. Неге оны бізге бермей қойсын. Завод фабрика салға болады ғой. Завод фабрика салға болады. Ақша етпейді. Қанда байылы тұрып жағы болады. Оны тек жаңа уақытша тек ішуге мәз болмайық. Бұл азаматтар, қазақстандықтар елім дейтін жеріме күресіңдер. Сен күреспесең, мен күреспесең, кім күреседі? Қалайды. Енді су менің айытпеңдер протез ғой меніңді. Рахмет ата, рахмет. Жүз жасаңыз ата, осындай аталарымыздан жастар үлгі алыңыз. Өмір бойы күресіп келеді. Саят Ыбыраевқа бостандық берсін. 27 жасында техника, доктор технический наук кітап жазып жатыр. Машина строительдің тасыға болады. Адамда анау бүкілен бүтіндерден далады. Қажылыр. Өтіріп тайды. Қанша адамды өтірді. Мен айттым, жаңа айтам. Менің есебім бойынша 40 адамды өтірген екен. Назарбаевтың есебін. Назарбаев кетпей ішкені болмайды. Бірақ оның енді мен Назарбаев кетпей ештеңе айтпаймын. Себеп оның Назарбаев халықтың сота беру керек. Бүтін нелерді парламент қайтадан сайлау керек. Барлығын. Оны ешқандай назарбаев жетуге болмайды. Тағайындауға болмайды. Оны тек халықтың сайлауымен. Атыры 25 жастағы бала не білдерді анау. Ойбай басқара қой жат дейді ғана. Оқиды дұрысы қойылмайды. Оны қайтадан жақсы жарайды. Менің сөйлеген бөлеу қатты қалады енді. Ата көп рахмет. Назарбаев диктатор. Назарбаев диктатор.
Назарбаев диктатор! Назарбаев диктатор! Назарбаев диктатор! Назарбаев диктатор! Келесі сөз. Следующее слово представляется Жанату Есентаеву, наш известный тоже деятель общественный. Уже один раз успел быть привлечен к уголовной ответственности. Я думаю, что Жанату есть о чем рассказать этой стране. Құрметті халайық, барша бүгін Бұршадан көп адамдар келіпті. Бірақ айтайын дегенім, енді кетарын болып келмедім, болмай қалды, былай айтайын енді. Жалпы мына саяси тұтқындардың мәселесін келетін болсақ, мына Жаңаөзенде Ержан Елшібаев деген азамат бар. Сол жазықсыз қамауда отыр. Соны неге босатпайды? Басқа да біздің нелеріміз бар, азаматтарымыз бар. Аран Атабек, басқа да азаматтар. Кеше Макс Бокаев деген батырымыз 5 жыл отырып шықты. Жазықсыз. Соны надзормен тағы 3 жыл не беріп қойды жаңағы. Неге сондай істеп отыр? Соқтан мені биліктен талап ететінім саяси тұтқындарды түгел босатсын. Ол бірінші талап. Босатсын талап. Босатсын. Екінші талап. Егер мына билік. Бірақ бұл билікке сенім жоқ. Бәріміз білеміз. Соқтан мына билік ертемен кеш кетеді. Мен болжап жүрген болжамым, биыл 2021-де елімізде жақсы өзгерістер болады. Бұл өзгеріс билік түгімен кетеді деген сөз. Кетеді. Назарбаев та кетеді, Тоқаев та кетеді. Соқтан біз өзгерісті өздеріміз жасауымыз керек. Қорықпауымыз керек, шығуымыз керек негізінде. Соқтан айтарым, бәрімізге бір сөз қысқасы, шал кет. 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 Рахмет достар. Келесі сөз Болат Бейсенғалиев деген активист ағамыз, оралдық белсенді. Ассалаумағалейкум, құрметті Орал тұрғындары. Здравствуйте, уважаемые уральцы. Баннер керек па? Меня зовут Булат Бейсенгалиев. В 1994 году Нурсултан Назарбаев своим указом расформировал колхозы и совхозы. С этого времени в селе 7 лет сельск у нас перестал существовать. В 2015-2016 годах обнаружилось, что миллионы пахотных земель у нас в стране не используются, не засеваются. Тогда Нурсултан Назарбаев, его ближайшее окружение из партии Нур-Отан выдвинули идею отдать земли в аренду иностранцев, в частности Китаю. Руководство страны считало, что иностранные инвесторы принесут новые технологии. Это очень глубоко ошибочное мнение. Китайцы напичкают наши земли химикатами, через 2-3 года бросят и будут бросить другие земли. Руководство страны считало, что иностранные взявшие землю в аренду, частично решат проблем безработицы. Это также глубоко ошибочное мнение, потому что они приведут своих рабочих. И самое главное, что продукция, произведенная на этих землях, будет принадлежать не Казахстану, а Поднебесной империи, где проживает 2,5 миллиарда человек. В 2016 году простой парень из Астрала Макс Бокаев выступил против этого проекта. Фейк ньюс. 5 лет тюрьмы. Что интересно, наши чиновники, воры, которые воруют миллионы, миллиарды, они получают, сидят 1,5-2 года в тюрьме. Макс Бокаев отсидел 5 лет от звонка до звонка. Еще когда он вышел из тюрьмы, еще дали ему 3 года ограничения свободы, чтобы он не выходил на улицу и участвовал в общественной жизни. Это никакие рамки закона и морали не соответствуют. Согласно Конституции, наши суды независимы и подчиняются закону. Фактически, наша судебная система зависит от властей и защищает коррумпированный воровской режим. Суды сами не являются коррумпированными. Лет 10 назад 4 судьи Верховного суда были задержаны по получению взятки.
И еще один судья Верховного суда тоже был задержан по учению. Казахстан в международном рейтинге занимает 114 место по коррупции. Этого года действующий власть партии «Молока» путем фальсификации выборов и закон получил депутатский мандат в парламенте. В Латинской Америке был один диктатор Альфредо Преско. Он говорил своим товарищам, похвалился. Они, оппозиции, выиграли выборы, а я выиграл подсчет голосов. Прошедших выборов 10 января партия «Нуротан» 3% получил только 30-35% голосов. Нуротановские центральные избирательные комиссии, которые возглавляет склад коллеги Нурсатаева, были большой диктатора. Ой, блин. Я могу сказать еще больше, но регламент, это за внимание, хорошо, что пришли. Нельзя быть кухонным политиком, нельзя быть равнодушным, потому что если мы будем равнодушны, то наши дети и внуки завтра будут работать на китайских предприятиях и плантациях за чашкой супа. Я хочу подойти. Вот я произнесал слова значит, Макса. Хочу сказать свободу всем политзаключенным. Свободу политзаключенным! Свободу политзаключенным! Свободу политзаключенным! Свободу политзаключенным! Свободу политзаключенным! Свободу! ассалаумағалейкум қазақ елі. Мен қоғамдық белсенді бізге демалыс осы Орал қаласында ғана. Ағайын, бұл жер тек қана қазаққа керек. Қазақтан ғана басқа ата бабамыз Ақтай намысымен, ақбілекке күшімен осы жерді алды. Осы қазіргі диктатор билік сол жерде елшісі алса керек. Ол жерді сатса бізде де бірге кетеміз, қазақ елі. Ояныңдар. Бұл диктаторға халық қана қарсы тұрады. Біз үшін ешкім бұл билікті қуат бермейді. Үйлеріңде тығылмаңдар, қазақтар, шығыңдар. Белсенділерге қосылыңдар. Белсенділер қамалып жатыр, көріпсіңдер. Шындықты айтқан үшін қамалып жатыр. Бұлардың ешқандай да жаздығы жоқ. Бұлар экстремист емес, бұлар террорист емес. Шындық сөз үшін тек қана қамалып жатыр. Құрметті ағайын, бірлік керек. Не істейміз дейді? Агитация, халыққа айтсаң, сен ештеңе бітіре алмайсың дейді. 50 адам ғана шығады дейді. 50-ші жол партия неге тұрмайсың сен сол жерде? Соны айтасың. 10 тұрсаң 11-ші жол неге тұрмайсың сол жерде? Жерде қана қазаққа ғана басқылықта керек емес, қашта кетеді басқылдың басқа жаққа. Біздің батысқа ғана керек емес, бүткіл қазақ елде ғана керек. Құрметті ағайын, мына бала-шағаның көзіне қалай қарайсыңдар? Өлгеннен кейін сен кімге керексің? Бала-шағаң құл болады ғой. Шал болғанда көргенде уже сенің қауқарың да жоқ, айтарың да жоқ. Шырылдап қана кетті. Сержан Біләш, мысалы, мен Сержан Біләшті тыңдап, сол кісінің айтқанын ояндым. Қытайдағы қазақтарды Сержан Біләш айтты. Қасындағы сатқындар сатты. Қазір кетіп қалды Турцияға. Өзінің батырыңды өзің құртып жатсыңдар қазақтар. Бұл Сержан Біләш қазір айтқан жоқ, қазір қалды. 15 күн болды. Қазір Алматыда тұр аналар, шырылдап тұр. Бәрі телефондан көріп отыр. Өтірік ұйықтап отырсыңдар халқым. Өтірік. Тұрыңдар, айтыңдар. Қолдарынан келмесе, мына белсенділерге қосылыңдар, қолдау көрсетіңдер.
біздің қолдауымызда мына тұрған мыналар, міне Дулат Ағаділ баласы да өлді, өзі де өлді, шахид болып кетті. Біздер құл боламыз ертең. Бұл диктаторлық режим, бұл сатқын, елді сатып кетті, болды. Бізде ештеңе қалған жоқ енді. Саяси тұтқындарға бостандық! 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 Құрметті достар, енді сөйлейтін оралдық белгілі адвокат Абзал Құспан деген ағамыз. Қош келдіңіз. Рахмет ағайын, бірақ мен қазір адвокат емеспін, өйткені мынау әділет министрлігінің арқасында адвокат қызметін тоқтатуға мәжбүр болдым. Мен қазір бәріміз айтып жатырмыз, саяси тұтқындар туралы. Бұл азаматтардың барлығы сот үкімімен сотталып, қазіргі таңда жазасын өтеп жатыр. Бірақ бұл дейтін бәрі бұрын болған дегенді білдірмейді. Әлі жүріп жатыр бұл репрессия. Мен сіздерге айтайын, қазір Ресейдің Қазақстанның билігіне жөнсіз араласатыны үшін, соған қарсы сөз айтқан үшін қазақтың екі азаматы қазір тағы да істі болып жатыр. Олар Алматыда, біреуі Марғұлан Боранбаев. Ол азаматқа мен өкінішке қарай қуана адвокат болар едім, бірақ мен бола алмаймын жаңа айтқан себептермен. Екіншісі Данат Намазбаев. Данат Намазбаев тіпті саясатмен шаруасы жоқ. Тек қана Facebook желісінде ресейшіл кейбір азаматтармен сөз таластырғандығы үшін ол да қылмыстық іске тартылып, тағы да бәріміз білетін 174 статьямен істі болып жатыр. Сондықтан осы азаматтарға да біздер араша түсуіміз керек, ел болып, халық болып, жұрт болып, ағайын. Қолдайсыздар ма? Марғұланға бостандық! Бостандық! Данат Намазбаевқа бостандық! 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 Рахмет, құрметті ағайын. Негізінде біздер шындықты сот залынан іздеуіміз керек еді. Бірақ үлкен өкінішке орай осылай митингіге шығып, елдің алдында көшеде іздеуге мәжбүр болып жатырмыз. Ерте ме кеш пе бұл биліктің түбіне осы өз несі жетеді деп ойлаймын мен де. Кетсін мына билік. Шал кет! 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 Ендігі сөйлейтін оралдық бітченде Исатай Өтеп. Я хочу высказать по двум основным тему, вы видите нашу, да? Вот Казахстан у нас позиционирует в Европе как демократическая страна. Если бы была настоящая демократия, вы эти фотографии не видели бы. Сколько здесь фотографий мы собрали, но сколько еще есть, которых мы не знаем. Есть, которые, вот, Дулат Ағаділ, которые погибли от рук этой системы. Поэтому, когда говорят, что Казахстан демократическая страна, демократическая республика, это все неправда, это мягко говоря. Поэтому мы здесь говорим свободу политзаключенным. На днях, вы все знаете, вышел гражданский активист Макс Бакаев, все знают его, который ни за что отсидел 5 лет. В межправительственных заседаниях даже сам Назарбаев говорил, что вот я доволен, что есть такие джигиты, которые стоят за свою родную землю. А почему тогда его посадили? Его, Талгат Аяна и других. Мы здесь выходили, нас тоже уголовные дела по 15 суток. По земле хочу высказать. Как вы знаете, у нас есть мораторий на продажу земли. Прошло 4 года, и еще не приняты поправки в земельный кодекс. В 2020 году запустили пилотный вариант космомониторинга. Пилотный вариант. Он выявил 8,3 миллиона гектаров пустующих земель. Но потом Министерство сельского хозяйства заблокировало эту систему. Есть так называемый ИСЖ, идентификатор сельхозживотных, то есть единая база данных, по которому можно выявить пустующие земли, пустующие пастбища. Но Министерство сельского хозяйства во главе, кто у нас сейчас, Сапархан Умаров, да? Они блокируют, они торпедируют это, не дают раскрыть базу данных, без которой невозможно учесть, сколько у нас земель. Поэтому я призываю, чтобы все мы выступили против продажи, аренды
иностранцам земель. Земельный кодекс сырой, требует много доработок. И должны участвовать народ в этом. Полностью учитываться мнение народа. Рахмет всем за внимание. Саяси бостандык. Жер сақлымасын. Бостандық!